Kaspi KZ адамдардың өмірін жақсартатын өнімдер мен сервистерді жасайды. Мұның артында инженерлер, талдаушылар мен әзірлеушілер тұр. Олар заманауи технологияларды ыңғайлы шешімдерге айналдырады. Мен Жансаямын. Ал менің атым Исламхан. Біз машиналық оқыту жөніндегі инженерлерміз. Менің командам құжаттарды тексеріп, суреттерді талдайтын және алаяқтық қаупін азайтатын жүйелермен жұмыс жасайды. Біздің басты жобаларымыздың бірі – жеке тұлғаны биометрикалық сәйкестендіру мен анықтаудың лицензияланған жүйесі. Ал біз модельдер жасаймыз. Олар жасанды интеллектіні мәтіндер мен сөздер түсінуге үйретеді. Жобалардың бірі – виртуалды көмекші Руслан. Күн сайын ол Kaspi KZ-тің мыңдаған клиентіне кез келген сұраққа тез әрі жылдам жауап алуға көмектеседі. Біздің құралдарымыз маркетплейсте тауардың карточкасын автоматты түрде жасайды. Пайдаланушыларға шынайы ақпарат түсіп отыру үшін сипаттамаларды, пікірлерді, хабарландыруларды талдайды және өңдейді. Жасанды интеллект Kaspi KZ сервистері мен өнімдерін жетілдіруге, оларды ақылды, тұрақты, жылдам әрі сапалы етуге көмектеседі. Сондықтан компания Kaspi Lab Intensive Program for Applied AI Engineers іске қосады. Біз Middle Plus деңгейінен жоғары тәжірибелі мамандарды Machine Learning and Deep Learning Engineering, Computer Vision, Visual Foundation Models, Natural Language Processing and Understanding, Generative AI and Multimodal LLMs бағыттары бойынша озық білім алуға және мансап баспалдағымен көтерілуге шақырамыз. Осы бағдарламаның аясында қатысушылар Kaspi KZ-тің нақты деректермен жұмыс істейді. Алгоритмдерді жобалайды, модельдерді оқытады және прототиптерді енгізеді. Сіз LLM, RAG, LangChain, PyTorch, Hugging Face, Spark, Airflow және Kubernetes сияқты технологиялық стекпен танысасыз. Біз AI бағытында білімін жетілдіруге және бүкіл елдің цифрлық экономикасына ықпал ететін әзірлемелер жасауға дайын мамандарды күтеміз. Егер біліміңізді тәжірибеде қолданғыңыз келсе және жұмысыңыздың нақты нәтижесін көргіңіз келсе, қосылыңыз. 2 қарашаға дейін сайттағы өтінімді толтырыңыз. 9 қарашаға дейін іріктеудің екі кезеңінен өтіңіз. Үздік қатысушылар оффер алады және Kaspi KZ AI командасына қосыла алады.